Гүлфара Нұрланқызы өзін танығалы бері ән айтуды жаны сүйеді. Танымал жұлдыз болып, ән әлемінде шарықтамаса да, Атыраудағы ойын-сауық орталықтарында жиі ән шырқап, бірқатар көрермендердің көзайымына айналған. Жастығы болар сірә Гүлфара шет тіліндегі әндерді әдемі орындауға құмар, ағылшын тілінде еркін меңгерген. Аты әлемге әйгілі әншілердің әндерін қазақ қызы орындағанда шетелдік меймандардың қол соқпауы мүмкін емес деп бастайды сұр сұхбатымызды жас орындаушы. Мен кішкентай кезінен, мектеп кезінен жалпы өзімнің жанұямның алдында шағын концерт қоятынмын. Сол және де осы әкелі анамның топта өлең айтқан болатын, солардың да әсері бар деп ойлаймын. Жалпы өзім ресторандарда өлең айтамын, сондай кезде керемет сезім деп айтуға болады. Кішкентай қыздардың келіп, қалай менің ән айтқанымды ұнататындары және де маған ұқсап баққысы келетіндері осы бір керемет сезім деп айтуға болады. Қабілетіне қарай шыңдалып келе жатқан әншінің достары бір жұдырықтай. Құрамы аз болғанмен түрлі музыкалық аспаптарда ойнайтын бірнеше жігіттердің басын қосқан Гүлфараның болашағы зор дейді достары. Алайда ішімдігі көп әрі мәдени ортадан алыс жерде ән айтуды жатсынбаған қазақ қызы мұны тек уақытша бастама деп біледі. Оның айтуынша әлемге танымал бірқатар әншілер өз шығармашылығын кезінде осылай бастаған. Орыстар айтады, Москва сразу не строится деп. Сол сияқты бір нәрседен басынан бастау қажет. Сондықтан да мен осы ресторандарда, лонж-бардарда өлең айтуды бастауға бел будым. Мен қазір ән айтып жүрмін және де жасырмаймын. Қосымша сабақ аламын ән айтудан. Және де осыған мен дегені осы ән айту жолында шоу-бизнес деген соған қарай ұмтылып, сол бағытта өзімді дағдылап, сол бағытты жүруге, дамытуды шештім. Қазірдің өзінде Джордан Гүлфараның интернет желісінде іске қосылған ресми веб-сайт парақшасын жасап тапты. Онда Гүлфараның қысқаша өмір тарихы, жарыққа шыққан әндері мен фотосуреттері бар. Гүлфараның промоутер атанған Джордан интернеттің заманауи мүмкіндіктерін пайдалана отырып, артық шығынсыз Гүлфараны барынша әлемге танымал етуді қолға алып отыр.